Елімізді үлкен реформалар мен өзгерістер күтіп тұр. Қазақстан дамыған 30 елдің қатарына кірер күннің де ауылы алыс емес. Осыған орай үкіметте 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары деген атаумен арнайы құжат тағайындалған. Ол барлық жақтан іске асқан 2020 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарының орнын басады. Бақытжан Сағынтаевқа ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов осылай деп есеп берді. Ол құжат бірінші кезекте елбасының бастамалары, яғни Қазақстан 2020 стратегиясы, ұлт жоспары мен рухани жаңғыру бағдарламаларын орындауға ықпал ету керек дегенді алға тартты. Ұсынылған стратегиялық жоспардың жобасы үшінші жаңғырудың міндеттерін шешудің кешенді жоспары болып табылады. Ол тек экономикалық жаңғыруға ғана емес, сонымен қатар институционалдық және әлеуметтік жаңғыруға қатысты мәселелерді қамтиды. Осы құжат мемлекет басшысының стратегиялық бастамаларын іске асыруға бағытталған. Олар Қазақстан 2050 стратегиясы, 100 нақты қадам ұлт жоспары, мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласы. Енді алдағы бірнеше жылда үкімет пен ел алдында жаңа мақсат пен мүдделер тұрғаны сөзсіз. Біріншіден жер-жерде азаматтар, кәсіпорындар мен салалар өнімділік пен сапаға баса назар аудару керек. Бизнестің де өсуіне ықпал ететін бәсекелестік мәселесі мен жеке сектордың төңірегі қараусыз қалмайды. Министр мырза өңірлердің дамуына да көп нәрсе байланысты деді. Жалпы құжатты жасау барысында 100-ден аса елдің тәжірибесі жинастырылып, жаһанданудың 3 нұсқасы жасалған екен. Мамандар экономиканы да ұмытпапты, өйткені дәл осы сала дамыған 30 елдің қатарына кіруге ықпал етпек. Біз экономиканың сыртқы жағдайларға тәуелді болмай, нық өсуін қалаймыз. Оның адам өміріне де жақсы әсер еткені керек. Сондықтан 30 дамыған елдің қатарына ену үшін маңызды деген ұлттық индикаторларды анықтадық. Олардың жалпы саны 38, және олар 13 салаға бөлінген. Отырысты жалпы ішкі өнімді халықтың жан басына шаққанда 46 мың долларға жеткізіп, еңбек өнімділігін жыл ішінде орташа есеппен 4.7%-ға өсіруде сөз болды. Дамыған 30 елдің қатарына ену үшін әлемде мойындалған 6 рейтинг қолданылатын болады. Олардың арасында бүкіл әлемдік экономикалық форумның жаһандағы бәсекелестік пен Біріккен Ұлттар ұйымының адам даму индекстері қарастырылған. Ұлттық индикаторлар жұмыс істеу үшін салалар мен өңірлерге арналған карта жасалады. Оның мәнісі Қазақстан 2050 стратегиясының 7 жүйелік өзгерістері мен 7 алға қойылған саяси жолдарының бірлесе іске асуы. 7-де 7 формуласы Қазақстанды жан-жақты даму және жаһандану кезінде бәсекелестікке төзімді етеді. 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары мемлекеттік бағдарламалар, ұлттық холдинг стратегиялары мен басқармалар арқылы іске аспақ. Министрдің айтуынша, аталмыш құжат аясындағы реформалар мен атқарылған жұмыстарды бақылауды ұстау үшін ведомство жанында мемлекеттік комиссия құрылатын болады. Нұржан Садырбай, Олжасбек Мәден, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.